Ақмол облыстық соты охотзоопром қызметкерлеріне оқ атқан браконьерлерге үкім кесті. Енді алады ақбөкендерді шетінен қырып жүрген Анатолий Баяниковичтің атқан оғынан табиғат қорғау инспекторы мерт болып, тағы бір қорықшы ауыр жараланған болатын. Жалпы көлемде 18 жыл бас босынан айыру туралы шешім шығарылды. Жәбірленуші Тұяқованың талап арызы бойынша 10 миллион теңге шамасында моральдық өтеме ақы өтеу және жәбірленуші Оспановқа 1,5 миллион теңге туралы өтеме ақы, моральдық компенсация өтеме ақы төлеу туралы шешім шығарылды. Браконьер жазасын қауіпсіздігі жоғары колонияда өтейтін болады. Бұл қанды оқиға кезінде Анатолий Баняковичтің 13 жасар ұлы қасында болған. Ол бұл істе куәгер ретінде тартылды. Естеріңізге салсақ, оқиға өткен жылдың шілдесінде болған. Жарқайың ауданына охотзоопромның инспекторлары заңсыз аулап жүрген Нива автокөлігінің соңына түсіп жолын кеспек болғанда браконьер қос ауыз аңшы мылтығынан оқ жаудырған. Осы кезде инспектор Қаныш Нұртазинов қайтыс болған еді. Ал онымен бір көлікте болып жүрек тұсынан жараланған Самат Оспанов қазір қызметіне қайта кіріскен. Төрт бірде ақбөкенді жәрәт салғанымен қоймай, адам өлтірген Анатолий Банякович болса қорғандым деп тұр. Вы стреляли же? Да, я не отрицаю. Я защищался. Я никого не хотел убивать.